Қарта десе қартасы бар, әсіп десе әсібі бар. Керемет сорпасымен әсіп дайындайтын боламыз. Ең алдымен сәбіз, пияз, ет, бауыр, бүйрек барлығын ет тартқыштан өткізіп аламыз. Күрішті 20 минут ыстық суға жібітіп алып саламыз. Тұз, қалауыңызша, бұрышын салас дәмдеуіштер. Мен 2 жұмыртқа салдым, негізі салмаса да болады. Салса тураған кезде формасын өте жақсы ұстайды. Үстіне 1 кесе су құйып, жақсылап араластырып аламыз. Енді дайын салманы ішектің ішіне аз қасықпен салып шығамыз. Егер ішек жіңішке болса, баклажканың аузын қырқып, сонымен ыңғайлап салсаңыз болады. Енді 10 сантиметр шамасында байлап шығамыз. Байласаңыз, әрі әдемі көрінеді, әрі жарылған кезде барлығы жарылып, суына шығып кетпейтін болады. Тек 1-2 ғана жарылып қояды, егер жарылған жағдайда. Енді дайын болған әсіпті салқын суға салып, 2 сағат көлемінде пісіріп аламыз. Бұл жерде жылқының қартасы болғандықтан 2 сағат қайнаса жұмсақ болып піседі. Әрі қарай картоп, пияз, лавр жапырағын, сәбіз салып қайнатамыз. Біздің өңірде сорпасымен беру хит болып жатыр. Сіздер де жасап көріңіздер. Сорпасымен ерекше дәмді, сочный болып піседі. Жұмыртқа салғанның бір жақсысы, тураған кезде еш шашылмай, әдемі формасын сақтайды. Дәмі өте дәмді болды, жасап көріңіздер.